Ақтөбе облысында боранға қарамай жолға шыққан жүргізушілер апатқа ұшырады. Полицейлер 10-нан астам көліктің соқтығысқанын хабарлады. Бірнеше күннен бері ауа райы құбылып тұр, жолдар жиі жабылып, кей бағыттарға қатынас қиындап кетті. Соңғы тәулікте Самара Шымкент және Ақтөбе Шұбарқұдық тас жолдарында шектеу енгізілді. Біздің осы өңірдегі тілшіміз Мансұр Есқожин ұзын жолдың бойынан тікелей эфирге шығуға дайын. Мансұр, қайырлы күн, қазіргі ахуалды баяндасаңыз. Облыс орталығы мен Орал қаласын байланыстыратын жолда жабық. Қайырлы күн, Жанар, көріп тұрғандарыңыздай, боран әлі де басыла қойған жоқ. Таяқ тастам жерді көру қиын болып тұр. Ауа райын елемей жолға шыққан жүргізушілердің апатқа ұшырауы да сол себептен сияқты. Оны астам көлік осыдан шамамен 30 шақырым жерде Маржанбұлақ ауылы маңында соқтығысқан болатын. Облыс орталығынан бізде сол бағытта шығып, оқиғаны өз көзімізбен көріп, ақпаратты жеткізуге тырысқанбыз. Өкінішке орай, жылжымалы телестудиямыздың мынандай боранда жету неғабыл болғандықтан осы жерден сіздерге ақпаратты таратуға мәжбүр болып тұрмыз. Дегенмен полицейлердің айтуынша зардап шегіп, жарақат алған адам жоқ деп отыр, бірақ әзірге жолда қалғандарға тәртіп сақшыларының да немесе құтқарушылардың да жетуге мүмкіндік болмай тұрған сыңайлы. Және байқап тұрғандарыңыздай, қаншама ескертуге қарамастан көліктер әлі қатынап жатыр. Дегенмен де облыстық полиция департаментінің мамандарының айтуынша осыдан шамамен 10 шақырымнан кейін кезекші бекеті орнатылып, полицейлер жолаушылардың барлығын тоқтатып жатыр. Айта кету керек, қатынас қалыпқа келгенге дейін олар сол жерде болады. 112 қызметінен әлсін-әлсін ескерту хаттары келіп те жатыр. Міне, дәл қазір телефоныма жеткен ақпаратты айтып өтсем, оның ішінде Ақтөбе облысында Дөң Батамша бағытындағы және де Сарыжар Мәртөк, одан бөлек Шұбарқұдық Ойыл Қобда дәл осы тұрған жолдың жабық екендігін құтқарушылар хабарлама жеткізгендігін айту керек. Бұдан бөлек синоптиктер алдағы күндерде боранның болатындығын болжап отыр. Қар жауып бұрқасын әлде азаяр емес. Әзірге менде бар ақпарат осы. Жанар, ақпаратыңызға рахмет. Есеріңізге сала кетейін, бізбен тікелей байланыста болған әріптесі Мансұр Есқожин болатын.